сүйекпен ауырмаудың ең бір керемет жол дейді. Келіңіз, қош келдіңіз. Мен халатымды шешейін, енді формам жоқ дегенмен де сізге лесіп жасап көргім келіп тұр. Дәрігер ханымдарды да ортаға шақырайын. Жаттығу жасау ешқандай зиян болмайтын шығар. Келіңіздер. Қайырлы кеш. Қайырлы кеш, құрметті көрермен. Енді біз қазір жасайтын қимылдарымыз осы денсаулық министрлігінің бекітілген қимылдар. Мен енді қазір демалу жолдарын көрсететін болғандықтан қазір маскамды шешіп қояйын. Жарайды. Ал енді бірінші қимылға көшейік. Екі қолымызды айналдырып, арақашықтық сақтаймыз. Аяғымызды ашамыз да, қолымызды жоғарыға көтереміз және түсіреміз. Ал енді осы уақытта біз терең дем аламыз. Кәнекей бірге. Осы демімізді аузымыз арқылы сыртқа шығарып отырамыз. Өкпемізге әбден ауа бару керек. Ал осылай 4 рет, 5 рет күнделікті жасап отыруға болады. Барлық адамдарға ма? Барлық, енді бұл қимылдарды осы COVID-19 бен ауырып шыққан науқастар және ең бірінші симптомдар пайда бола бастаған уақытта және жай ғана профилактика үшін жасауға болады бұл қимылдарды. Барлықтарыңыз қазір бізбен бірге тұрып осы экранның арғы шетінде қайталасаңыздар да болады. Қолымызды кәнекей алдына созамыз да қайшы қимылын жасатамыз. Бұл жерде міне біріншісінде демімізді терең аламыз. Екіншісіне шығарып отырамыз. Өкпемізге терең ауа барады. Ал енді үшінші қимылда қолымызды екі жаққа созамыз да, алақанымызды жоғарыға көтереміз. Сол уақытта мына диафрагмамызды алдына апарып, қолымызды артқа жібереміз. Кәнекей 1 және 2. Осы уақытта деміміз терең аламыз. Қазір эфир болғандықтан 4 рет, 5 рет қана жасаймыз. Үйде және осы бос уақыт болған уақытта көбірек қосып отырасыздар. Қай уақытта жасаған тиімді? Таңертең, кеште, түсте, қай мезгілде? Бұны тамақ ішердің алдында жасап отырса, тойып алып жасауға болмайды. Тойып алып, мүмкіндігінше тойып алып жасамай қояйық. Ал енді келесі қимылда біз мына жерде қабырғамызға қолымызды қоямыз. Екінші қолымызды жоғарыға көтереміз. Және осы жоғарыға көтерген қолымызбен, мұрнымызбен терең дем аламыз да, оң жаққа енді созылған уақытта 3 рет демімізді шығарамыз. Ал бізбен бірге тағы да терең дем аламыз. Дәл осылай біз сол жаққа жасаймыз. Кәнекей, мына жерде қабырғамызды қатты ұстап аламыз. Келесі қолымызды көтереміз да, демімізді терең аламыз. Осы ауыз арқылы демімізді шығарған ол өте маңызды, солай ғана шығару керек. Өздерімізде демімізді ұстамаймыз. Ал және 5-ші қимылға көшетін болсақ, қолымызды белімізге қоямыз. Жай ғана екі иығымызды бірге көтеріп, түсірген уақытта дем аламыз осы жерде де. Кәнекей бірге. Осы қимылдарды күнделікті бірнеше рет жасап, денсаулықтарыңыз мықты болып, осындай көңілді керемет күндерде кездесейік. Я хочу показать вам небольшой комплекс упражнений, направленный на профилактику проблем с легкими. И как любая гимнастика, эти упражнения повысят ваше настроение и укрепят иммунитет. Потому что здесь у нас не только упражнения, здесь именно важно дыхание. Как мы дышим, выполняя эти упражнения. Начнем с небольшой разминки, пока мы просто поднимаем плечи к ушам. Хорошо. Делаем такие ножницы перед собой. Хорошо. Мы еще, смотрите, округляемся и раскрываемся. Но когда мы раскрываемся, мы делаем вдох и с выдохом округляемся. Вдох, выдох. Вдох носом. Хорошо. Закончили. Первые несколько упражнений мы сделаем без гантелей, но последующие я предлагаю взять либо небольшие гантели небольшого веса, либо пол-литровые бутылки с водой. Но если у вас ничего нет, эффект тоже будет. Первое, мы просто разводим руки в стороны, сделаем вдох носом глубокий. С выдохом мы себя обнимаем за плечи. Вдох, выдох. И последнее. И выдох. Хорошо. Следующее упражнение. Мы
Обратите внимание, вдох, поворачиваем голову в сторону, и одновременно с этим мы поднимаем плечи к ушам. Выдох, возвращаемся в исходное положение. Еще 4 раза. 1. Исходное положение. 2. 3. И 4. Хорошо, закончили. Следующее упражнение. Мы со вдохом поднимаем руки в стороны и с выдохом подтягиваем колено к себе, к груди. Вдох, выдох. Работаем. Вдох глубокий носом. Выдох. Руки хорошо по сторонам. Вытягиваемся. Выдох. Вдох. Вытянулись. Выдох. И 1. Хорошо. Закончили. Каждое упражнение можно делать 8-10 раз. Можно делать несколько кругов такой гимнастики. Это по желанию. И еще вот без гантели мы сделаем упражнение наклон с поднятой рукой вверх. Но опять смотрите, мы на вдохе наклоняемся, вытягиваемся за рукой. На выдохе мы возвращаемся в исходное положение. Выполняем вдох, выдох. Не спешим, нам нужно качественно дышать. И закончили. Затем мы берем гантели. У меня по 1,5 килограмма, но вы можете, как я уже сказала, взять либо легче, либо взять маленькие бутылочки с водой, либо заниматься с пустыми руками. Хорошо, первое упражнение. У нас прямые руки, гантели перед собой. На вдохе, обратите внимание, мы раскрываемся. На выдохе, выдох еще выполняем 4 раза. 1. Не торопимся. 2. 3. 4. Хорошо, расслабляем руки, стряхиваем их вниз. Следующее упражнение. Мы можем оставить одну гантель и работать с одной, либо с двумя, как вам удобно. Мы держим в исходном положении гантели перед собой в прямых руках. На вдохе, обратите внимание, на вдохе мы заводим руки максимально назад, и на выдохе мы возвращаем перед собой. Стараемся руки как можно дальше завести и плавно вниз. Еще 4 раза. 1. Вдох. Выдох. 2. 3. 4. Хорошо. Следующее упражнение. Уже берем вторую гантель. Руки держим перед собой, но на вдохе, обратите внимание опять, на вдохе мы разводим руки в диагональ по сторонам. И другая сторона. 4. 3. 2. Не забываем о глубоком дыхании. И закончили. Хорошо. Стряхнули руки, расслабились. Хорошо. Теперь у нас одна рука вверху, другая внизу. И тоже чередуем вдох-выдох. 5. 4. 3. 2. Делаем гимнастику не торопясь. И 1. Хорошо. Расслабляем руки, стряхиваем плечи. Следующее упражнение. Мы держим прямые руки перед собой и вращаем, делаем такие, совершаем круговые движения. И тоже чередуем вдох-выдох. Живот слегка подтянут. И можно 6-8 в одну сторону, 6-8 в другую. Хорошо. И в обратную сторону. 1, 2, 3. Дышим. 4, 5, 6. Хорошо, расслабились. Ни в коем случае не задерживайте дыхание. Именно концентрируемся на дыхании, достаточно глубоком и интенсивном. Следующее упражнение. Мы держим руки перед собой. И снова на вдохе мы отводим руку за себя. На выдохе возвращаем ее перед собой. Работаем. Еще 4 раза.
Стараемся таз, бедра здесь держать неподвижными. Хорошо, и последний раз. Хорошо, и расслабились. Стряхнули руки. Смотрите, следующее упражнение у нас уже на увеличение объема легких. И мы будем выполнять так. На 6 счетов медленно мы поднимаем руки на вдохе вверх. На выдохе спокойно опускаем руки с гантелями вниз. Поехали. 2, вдыхаем, 3, 4, 5, 6. И с выдохом опускаем вниз. Снова вдох носом. 3, 4, 5, 6. С выдохом плавно вниз. Еще 2 раза. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Плавно вниз. И вдох. 2, 3, 4, 5, 6. И плавно вниз. Расслабились. Теперь смотрите. Мы будем держать руки вверху. И уже вниз мы с выдохом будем на 6 счетов выдыхать. Первый вариант мы вдыхали. Делали вдох на 6 счетов. Теперь мы будем выдох на 6 счетов. 6. И последний. Вдох. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Хорошо. Откладываем гантели в сторону. Вы можете делать этот комплекс, как я уже говорила, 1, 2, 3 раза в день. Можете повторять, увеличивать количество повторений, либо делать несколько кругов такой вот гимнастики. Это значительно поможет улучшить состояние ваших легких, укрепит, как я уже сказала, дыхательную мускулатуру, повысит возможности дыхательной системы, хорошая будет профилактика для легочных проблем. И еще я также рекомендую выполнять или даже проверять себя и тренировать. Таким образом, мы делаем вдох, задерживаем дыхание и выдох, отпускаем. Вдох, задерживаем дыхание, можно взять секундомер, проверить себя, найти, поискать информацию, какое приемлемое время для того, чтобы которое поможет вам, вот именно вот эти способности легких, помогут вам справляться с проблемами. Увеличивать это время задержки дыхания, тренировать, все, что тренируется, то развивается, и вы увидите, что возможности вашей дыхательной системы улучшатся, и вам не будут страшны проблемы с легкими. Но если у вас уже коснулись проблемы с легкими, упражнения помогут вам быстрее справиться с этими проблемами. Почему везде рекомендуют лечебная физкультура при пневмонии, после пневмонии? Это все очень важно. Не залеживаться, не засиживаться, не застаиваться. Куда пришла кровь, куда пришла кровь, туда пришла жизнь. Поэтому всем хорошего настроения и бодрого духа в здоровом теле.